Короче, мен қазір жесткий хейт сияқты сөз естідім да, икигай распаковкаға байланысты. Ол сен адамдардың жұмысыңды жақсы көрмей жүрсең, үй жұмысыңды жақсы көрмей жүрсең, бүйт, короче, анау денеңді сүйретіп жүрсің деген сезімдерін адамдардың оятып, шүкірсіздігіне себеп болып жатсың. Может, күпірлік жасап қоюына дейді да бір адам. И менің айтқым келетін нәрсесі, бұл шүкірсіздікті ояту емес. Бұл, мысалы, менің сөзім сізге өтпейтін болса, сіз оны просто өткізіп жібересіз ғой, ары қарай көрмейсіз. Но мені көріп отырып, сол сөзім өтіп отырған адамдар бар, демек, это окликается, это уже есть біреуде. Значит, ол мен шүкірсіздік оятып жатқан жоқпын, а мен шүкірсіздікті ұстап, түсініп, негізі это же реально, мен шынымен де жұмысым жақсы көрмеймін, денем сүйретіп жүрмін, мне кажется, что я могу большего достичь деген сияқты сезімдерін адам автономно ішінде ұстап, денесін сүйретіп жүргізбей, наоборот, соны осознать етіп, түсініп, ол проблеманы мойындап, и ол проблеманы шешіп, шүкірге өтуге. Мен икигай распаковка, мен көпірмін.